Коммуналдық апат салдарынан Павлодар қаласының біраз бөлігі жылусыз, әрі сусыз қалды. Жылу құбырында апат кеше болған, іле жөнделгенімен бүгін құбыр қайта жарылды. Салдарынан 200-ге тарта жекеменшік үй жылу мен ыстық судан ажыратылды. В результате выявления нового повреждения на данной тепловой сети. Кеше жөнделген жерге жапсырлас құбырдан бүгін тағы ақау шықты. Соған байланысты тұрғындарға жылу және ыстық су беруді тоқтаттық. Кешкі сағат 5-ке дейін жөндеу жұмыстарын аяқтаймыз. Дәл қазір Павлодардың орталығындағы көп қабатты ондаған үйлер ауыз сусыз қалды. Оған диаметр 500 мм құбырдың жарылуы себеп болған. Павлодар су арнасы серіктестігінің апаттық бригадасы жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр.